Енді бүгінгі мына жиналып отқан тақырыпқа енді мен алдында да осы әлеуметтік желілерде жаңа YouTube каналдарда бірнеше рет сұхбат бергенмін. Кеше ана осы қаңтардағы қанды қырғын қырғынды зерттеу орталығының соны есебінде бердік. Енді осылардың бәрін қазір қайталап жатқым келіп отқан жоқ. Дегенмен де тағы да айта кететін мәселе, бұл жерде жаңағы қаңтарда қанды қырғын оқиғасы, ол мысалға кешегі ана бас прокуратураның айтқанындай жаңағы, или болмаса кейбір азаматтардың айтып жүргеніндей жаңағы, ол неде бір жыл бұрын жаңағы билікті күшпен басып алғысы келген адамдардың ұйымдастыруымен жасалған не болмаса жаңағы кейбір азаматтардың айтып жүргеніндей Россиядан Путин ұйымдастырған деген әңгіменің барлығы ол бос әңгіме. Негізінде мына қаңтардағы қанды қырғын оқиғасы ол негізінде басында бейбіт митингі болып шықты. Халықта Ақтауда шықты, Өзенде шықты, Ақтауда шықты. Сосын кейіннен осы Алматы, Жамбыл, Шымкент, Қызылорда, Талдықорған сол сияқты қалаларда халық шықты. Ол халықты ешкім не Масимов келіп, не Путин келіп, ешкім шық деп ешкімнің қолына ақша беріп шығарған жоқ. Ол ана 30 жыл Назарбаев өзі басында Назарбаев дұрыс бастады да, аяқ жағында жаңағы диктатуралық авторитарлық жүйе қалыптастырды. Яғни өзі өзінің айналасы солар ғана байытты, қалған халық қанауға түсті. 30 жыл бойына арнайы сондай Қазақстанның моделі дейді, өзінің Қазақстанның моделі басқа диктатураларға қарағанда Қазақстанның диктатурасы өте бір, оның ең бір сұрқия түрі болды. Сұрқия түрі деп айтатын себебім, бұл жерде саяси белсенді адамдардың бәрін қырып жойды. Ол кезде естеріңізде болса, сол жаңағы Арон Атабек болсын, Сәрсенбаев бар, Заманбек бар, тағы да басқа көптеген азаматтар жаңағы билікке қарсы шыққан бәрі не қылды, түрмеге салынды, өлтірілді. Әбіләзіп, жаңағы Жақиянов сияқтыларды, олардың бәрі шетелге қуды. Вот осындай жағдайда жаңағындай халық өздерінің ойын былай демократиялық жолмен билікке жеткізе алмады. Яғни биліктің диктатурасына демократиялық жолмен қарсы тұра алмады. Бұл оқиға, бұл осы 30 жылдық диктатураның осындай сұрқия ең қаны пезер түрі, олар мәңгілік созылуы мүмкін емес еді. Бір жағынан, сосын екінші жағынан жаңағы айтып отқандай, олар да өздерінің билігін сақтап қалу үшін әртүрлі сол амалдарға барды. Соның біреуі осы, егер де сол халық көтерілген жағдайда соны қалай басу керек, осы жөнінде олардың өздерінің жоспарлары болды. Енді өткенде жаңағы естідіңіздер, Айсұлтанның айтқан әңгімесін естідіңіздер, сосын ана Дұтбаев пен баяғы КМБ-ның басшылары Мұсаевтың айтқан сөздерін естідіңіздер. Олардың айтуы бойынша сол КМБ-ның өзінде штатта сол кілеті 500-600 мыңға жуық жаңағы арендатушылар тұрды. Жаңағы Дұтбаев депті, олардың аты жөндері КМБ-да тұр деді, белгілі адамдар деді, жастар деді. Сосын жаңағы Айсұлтанның айтқаны, арнайы жаңа сақалдардың нелері болды деді, жаңағы банды формированиялары. Олар жаңа Алатауда неден өтті деді, неден дайындықтардан өткізілді деді. Солардың барлығы час X-ке дайындалған деді. Ол час X деген жаңағындай жағдай. Егер де мына Назарбаев пен оның айналасындағы 160 алпауыттар солардың биліктеріне қарсы шыққан жағдайда, яғни олардың байлықтарына қауіп төнген жағдайда, олар осы нені күшті қосу керек деген мағынада. Оны енді біз жайдан жай былай алып отқан жоқпыз ғой, оның бәрі жаңа айтылған әңгімелерден шығады. Сосын жаңағы мына болған оқиғаға да соған алып келіп отыр, соны зерттеп қойған. Мен енді как адвокат есебінде осы істердің түгелдей қатыстым. Осы сол қаңтар оқиғасы болған күннен бастап бүгінге дейін сол қылмыстық істермен айналысып жүрмін, как адвокат есебінде қорғап жүрмін әртүрлі саладағы жаңағы. Соның ішінде енді көзімнің жеткені сол халықтың бейбіт митингіге өздері шықты әлеуметтік саяси мәселемен. Сол төрті, екісі күні, үші күні, төрті күні сол барлығы бейбіт митингі болды.
Қазақстанда Ақтауда басталған дедім, жаңа өзінде басталған. Сол төрті күні уже олар жаңағы арандатушыларын қосты. Енді арандатушыларын қосу үшін олар жаңағы айтып отқандай, Алматы арена деген, Алматы аренада олар Алматы арена деген енді мысалға кейбір адамдар білмесе айтай, олар ана Алматының Алтын Орда жақ шетінде, қаскелең жақ шетінде орналасқан ең шеткі спорттық ғимарат Момышұлының бойында орналасқан. Енді ол жаққа ешкім митинг жасамайды, былай қарап отқанда митингіні жасайды. Көбінесе мына орталықта жасайды. Мысалы, кешенің өзінде де митингіні сол жаңа орталықта жасап отыр. Мамайдың жаңа жақтастары бар. Болат Абейлов бәрі сол жерде жасайды. Бәрі сол жерде жасайды әуелден де. А мына жерде алдыда олардың митингі болып жатыр төрті күні. Ол жақта төрті күні митингі болып жатыр. Азаматтардың барлығы жүр бейбіт митингіде. Ол жаққа енді ешкімді жинап керек емес еді Алматы аренаға. Айтуға да болатын еді орталық алаңға келін деп мысалға. Жоқ, ол жерде арнайы күштер сол жаңағы неге шақырды Алматы аренаға. Енді оның мен ана қылмыстық істерді қатысып отқанда мына Арман Жұмагелдиев деген, Дики Арман деген сол азаматтың сол азамат Алматыдан деген Түркиядан арнайы ұшып келді осыған. Ұшып келіп сол жаңағы соның енді өзі ұшып келгенмен артындағы жаңа әскері, жаңағы әскерінің айналасында жүрген 500-600 адам, өздеріңіз көрдіңіздер ғой, кинода көрсетті, қолында қарулары бар Қазақстанға сен. Сол азаматтардың бәрін жиналу үшін солардың ішіне мен соларды бір екі баланы қорғағанмын. Сонда сол балдардың өздерінің сөздерінде айтты, біздерді Дикий Арман келе жатыр, енді Арман келе жатыр, сол Арманға көмектесесіңдер. Сол үшін сіздер ана неге Алматы аренаға жиналып. Жаңағы айтып отқандай бұлдарды енді боевиктер десек, боевиктер сияқты ғой енді көмектесі жаңағы. Олар енді былай қарап отқанда ол азаматтардың өздері білмейді, олар аналардың арам ойын. Олар тек просто жаңағы Дикий Арманға көмектесіп соны қорғау үшін деп шақырды оларды. Олар жаңағы белгілі сондай спорттың айналасындағы азаматтар, белгілі жаңағы өнердің айналасындағы азаматтар, сондай азаматтар, жас балдар ана арманды көмегі көретін. Сол жерге жиналым деді. Дәл сол сияқты менің ойымша жаңағы сол неге Алматы аренаға жаңағы деді бір мыңға мыңның үстіне жуық жаңағы арендатушылар кірді. Сол арендатушылар прямо Алматы аренадан бастап жүрді. Жүріп жаңа өзім ол кезде өзіміз көреміз. Төлебидің бойымен келатқанның өзінде олар уже қиратып кетті. А ол сол кезде ана алаңда тұрған төрті күні күндіз тұрған адамдар ештеңе білдірген де жоқ, ештеңе де жасаған жоқ. Тып тыныш отырды, тып тыныш тұрды. Тек жаңағыдай саяси. То есть ол жерде арендатушы араларында ол кезде болған жоқ. Айналасында полицейскийлер тұрды. Олар да оларға шабуыл жасаған жоқ тұрды. Қалай ана жаққа келіп топқа келіп қосылды? Қалай қосылды? Содан басталып уже төрті күні кешке қарай уже олардың арасына жаңағы арендатушы полицияға қарсы жаңағы теуіп жаңағы ұрып соғып не қылды. Полициялар да өз тарапынан жаңағы арендатушылыққа енді олардың жоспары бойынша олар да өз тарапынан жаңағы газбен атып, немен атып, граната лақтырып шығу ғой, халықты қуып, сөйтіп араларында уже бейбіт митингі жаңағындай неге бұзақылыққа айнала бастады. Сол бұзақылыққа айнала бастаған уақытта төрті күні кешке қарай уже бесі күні уже жаңағы акиматқа шабуыл жасау басталды. Жаңағы бұзақылыққа айнала бастаған уақытта жаңағы акиматтың ненің төбесінде отырған снайперлер жаңағы әскерлер атып бастады. Халықты атып бастады. Сол кезде олар ана неге қарсы жаңағы ішінде арендатушылар бар, жаңағы жай балай бұзақы балдар бар, тек просто былай патриот балдар бар жаңағы атып атқаннан кейін халықты. Солар неге алдық жаңағы акиматқа шабуыл жасаған адамдарға қарсы шықты. Енді осындай жағдай барлық жер, Шымкентте де барлық жерде де сондай жағдайлар болды. Басында халық бейбіт митингке шықты, кейіннен арасына арендатушылар кірді де акиматқа шабуыл жасап бастады. Барлық жерде де солай. Атырауда да солай. Тек бір ғана жерде Маңғыстауда, Ақтау мен өзенде халық алдында аузы күйген өзендегісімен. Біріншіден, екіншіден сосын ол жақтан халқы мына профсоюздар жақсы олардың. Оларда жаңағы тәуелсіз профсоюздар әлі күнге дейін билікке жұмыс жасамайды. Олардың тәуелсіз профсоюздары сол өздерінің коллективіне жұмыс жасайды. Әуелден солай. Олар кешеде көрдіңіздер ғой, 1 қаңтар күні шықты. Жаңағы тендерді бізге қайтарып бер деп профсоюзмен жиналып кәдімгідей бүкіл жұмысшылар бір мекеменің сондай оларды ауызбіршілігі. Солар Ақтауда олар бірден арендатушылардың барлығын тыйды. Сақалдылар да ол жаққа келді.
Bular sakallarda tizirletip oturgızıp koyup kadimgide keşigim sıratta. Askeriler de keldi. Olardın da olarca maşinalarını gördünüzdür go. Ötkizbey koydu. Aeroporttun jolundan arendatuvçılar kiratkan olardı da jolundan japtı. Даже өздеріңіз білсеңіздер, даже ана Қайрат Нұртасты өткізбей қойды деді ғой. Ол ма, ол емес пе, білмеймін, әйтеуір сөйтіп әңгіме болды. Сосын Маңғыстаудың бір несі ерекшелігі оған екі жерден ғана кіруге болады. Біреу Маната деген жерден, екіншісі мына Түркпен жақта Көгесем деген жерден. Басқа жерден кіре алмайсың, өйткені не? Қатылаған ғой. Сол екі жерден жігіттер жолып тұрады, сүрттер жолдың бәрін. Сол шешетерден ешкім келмейді, өйткені алдында өзенде болған жағдайда Атыраудан арендатушылар келіп, бес жеппен үстірттен өзенге келіп арендатқан деген әңгіме шықты ғой. Ол соны болғызбасын, олар бүкіл жолдың бәрін жауып тастады. Міне сондықтан Ақтауда арендатушылар болған жоқ. Сондықтан Ақтауда тыныш өтті. Осы Ақтаудың оқиғасы ең дәлелді нәрсе. Яғни мына халықтың сол январдағы болған мына митингі, вивит митингі, халықтың диктатураға қарсы шығуы. Бұл жерде басқа ешкімнің жаңағы бір жыл бұрын кешеге бас прокурордың айтып отқандай дайындалған екен, сөйтіп мына 20 мың халықты шығарған екен, оның елі болмаса жаңағы азаматтардың айтатындай Путин келіп ұйымдастырған екен дегені бәрі бос әңгіме. Бұл жерде халықтың өзінің ашу ызасы, халықтың диктатураға қарсы көтерілісі болды бұл. Баға бересіз ғой саяси, сонда халықтың диктатураға қарсы көтерілісі. Мысалы ғана декабрь оқиғасын алатын болсаңыздар, баяғы ертедегі, ол да сол баяғы колониялдық, отаршылдық Россияның, СССР-дің билігіне қазақтарға қарсы жасалған. Соған қарсы шыққан халықтың ашу ызасы болды. Мынау да дәл сол сияқты 30 жыл бойы Назарбаевтың құрған мына жексұрын система дейді, авторитарлық жүйе. Соған қарсы шыққан халықтың несі болды? Ашу ызасы көтерілісі болды. Бірақ жаңа қайтып айтайын, солған жаңа арендатушыларды кіргізді, арендатушылар алды да дүниенің бәрін бүлдірді. Енді бесі күні, біз осы сөзді кеше прокурордың, генерал прокурордың парламентке бергеніне дейін айттық біздер. Біздіген кейін олар сөйледі. Сонда біз соған дейін айтқанда біздің комиссия солай деп шештік. Біз айттық. Бесі күні кешке КНБ, МВД, әскерилер Тоқаевқа сатқындық жасады. Халыққа емес, Тоқаевқа сатқындық жасады. Оның ойдап айтатын себебіміз, олар жаңағандай былай халыққа оғатпаймыз, біз халықты жақсы көреміз деп емес. Өйтетін болса олар халықтың жағына шығып кетеді ғой. Жоқ, олай емес. Олар халықтың жаңағы айтқандай халықтың жаулары тоже қазақша айтқанда. Осы халықты сол жаңағы диктатураға жығып беріп, халықты қанап келген жаңа қанаушы таптың әскерлері, жаңағы не дейді ғой, жендеттері. Олар ол халықты аяп шықпай қалған ештеңе жоқ. Олар просто ана Тоқаевқа саған біз көмектеспейміз. Ол ана Назарбаевтың қылғандары көбінесе. Сонда Назарбаев пен Тоқаевтың арасында болған жаңағы 28-29 желтоқсандағы Россиядағы саммит кезінде өздеріңіз көрдіңдер ғой, Назарбаевты жаңағы Лукашенко алып кетті жетектеп, а кімді Тоқаевты Путин өзіне салып алып кетті мысалға. Содан кейін отырғанда бір біріне қараған көзқарастарын көрдіңіздер. Бұл жерде енді кәдімгі белгілі нәрсе, біздерді Қазақстанда әлі күнге дейін жаңағы басшыларды сайлағанда мына Ресей билігімен ақылдасады, Ресей билігімен не қылады. Өйткені Назарбаевтың өзі де өзінің орнына адамды жіне қылғанда бірнеше адамдарды ертіп барды Россияға. Соның ішінен мысалы Тоқаевты таңдады Путин. Путиннің келісімімен Тоқаев сайлады. Оның өзі Тоқаевтың өзі айтты, 3 жыл бұрын маған айтты деп. Енді тыңдаңыздар. Сондай уақытта уже мына өздеріңіз білесіздер ғой, енді февральда 22 февральда ма Россия неге Украинаға шабуыл жасады. Шабуыл жасағанда кәдімгідей мықты шабуыл жасады, Киевті басып аламыз деді 3 күннің ішінде. Егер де сол кезде Киевті басып алып, Россияны, Украинаны аяққа тік бүккізгенде, олар Қазақстан мен неге Орта Азияны бағындыру керек болды. Ол сөзді мен де жайдан жай айтып отқан жоқпын. Шайгудың шыққан өздерің көрдіңіздер, Россияның қорғаныс министрінің айтқаны. Қазақстан и Средняя Азия никуда не денсе, бәрі бағынады дегенді. Скоро СССР қайтып келеді дегенді. Вот осындай жағдайда
саммит болду. Сонун алдында, согуштун алдында. Согуштун алдында саммит болду да, сол жерде айне Путинге Назарбаев уже керек эмес. Өткөн Назарбаев энди шамасы карсы болду ма, карсы болмады ма оган? Или болмаса просто курсунчу болсо шалды мыжылтап не кылам эртең жаңа андай өзүм пиар этетем деп маган зыян тийгизет. Ана Токаев болсо айтканынан чыкпайт деген сыяктуу аңгемелер болду да. Токаевди ул айтты, сен боласың деп анаган айтты, сен боссуң деди. Сол кезде Токаев енді естественно айтады ғой, мына кісінің дейтін, ана жақта дейтін, бүкіл КНБ бәрі осы кісіге қарайды. Тіпті бұның жанында әскерилері бар, жаңағы салафиттері бар, несі бар, мүйірден қарсы шығып. Вот сол кезде айтты, саған қорықпай-ақ әскер береміз. Тек сондай жағдай болса, бізге айт, біз саған көмектесеміз. То есть мына жерде Токаев қашпайды, ол герой екен, отыра берді деген. Ол қалай герой болмайсың, егер де сенің артыңнан көкең айтып отырса, ешқайда кетпе деп, өзім көмектесемін деп. Енді осындай жағдайда жаңағы айтып отқандай Тоқаевқа сатқындық болды. КНБ-лардың барлығы ана Назарбаевты шығартып тастағанына 28 жыл, мынаны өзінің ғана қойғанына олар не қылды да, өзде өкпелеп жаңағы давай өзіңді не қыл, ана баяғы қырғыздардың варианты сияқты жаңағы халық қырылып шулап өртеп жатқанда кім алып қашып кетті ғой анасы неге? Қайып қашып кетті, одан кейін анау қашып кетті, қырғызский вариант. Дәл сол сияқты Тоқаев та кетіп қалады деп ойлайды. Тоқаев неге кету керек, Путин оған айтса, отыра бер, мен өзім қалғанын жасайын десе мысалға. Сол үшін сондай жағдайда бұлар соған сол жағдай бұлардың арасында орын алды. Бұл жерде жаңағы мына бейбіт бүкіл жаңағы халықтың жаңа ашу-ызасы көтерілсе, оның барлығы тек қана осы үшін ғана дайындалды деген ол бекер әңгіме. Олай емес. Олар мына жағдайды, мына халықтың мына көтерілетінін біліп соған дайындалған жаңағы арнайы дайындалған арандатушылар бәрін қосты ғой. Қосқаннан кейінгі үшінші план бойынша енді ананы басу керек қой. Сол басу басатын кезде бұлар дейтін жаңағы мына КНБ-да Масимовтың замы бар, жаңағы кім Самат Әбіш бірінші замы, жаңағы Назарбаевтың баласы. Сосын мына Анвар Садыкулов дейтін бар, сосын ол жаңағы мына осы көтерілісті басатын әскерлерді қарайтын. Сосын жаңағы Руслан Искаков дейтін бар, ол ана МВД армиялар бәрін көгертетін жаңағы. Сол азаматтар қазір түрмеде тұр ғой бәрі. Оларға тағып отқан айып отанға опасыздық жасау, сосын қарулы көтеріліс ұйымдастыру. Вот осы азаматтардың барлығы сол кезде осы көтерілісті басу керек еді. Олар баспады да жаңағы саммитте болған жағдайды Назарбаев пен Тоқаевтың арасында аздап кикілжіңге Назарбаевтың жағына шықты, Тоқаевты сатып кетті. Яғни сатқындық халыққа емес, Тоқаевқа қарсы орын алды. Бұл жерде егер де бұлар мысалға айтып отқанда билікті күшпен басып алуды ойлап бір жыл бұрын жоспарласа, олар сол Астананың өзінде ақ басып алады ғой мысалға, халықты көтермей ақ. Ол неге? Тоқаевтың айналасында ешкімі жоқ, алады да басып алады. Жоқ, олай емес. Бұл жерде барлық сол саммиттен кейін болған жағдай. А мына халықтың көтеріліп кеткені ол жаңағы әлеуметтік саяси жағдай, өз халықтың өзі. Бұл жерде бір бірімен байланыстырып керек емес. Енді сосын енді жаңағы айтып отқандай аналар сатқындық жасағаннан кейін Тоқаев енді алдында келісім бар, Путинге айтты давай деді. Путин сосын келді де жаңағы одыкө шақырды, бұл шақырды, шақырушы жаңағы террористер бар деді. Келді де ана әскер келіп орыстың әскері қалай кірді, бесі күні кешке қарай жаңағы Масимовты жаңағы қалай тұтқындады, Масимовты тұтқындаған жаңағы Ресейдің жаңағы ФСБ-ның әскерлері деп айтты жаңағы оны да. Патрушевтің өзі шығып келді деп жаңағы ФСБ-ның бастығы. Енді оның барлығы былай қауесет емес, ол шындығында да болған оқиғалар ғой. Соны қалай тұтқындады Масимовты, қалай мына Садыковты, қалай бәрін тұтқындады, содан кейін қалай ФСБ-ның әскері кірді, уже біздің жаңағы кіші командирлер бар ғой жаңағы КНБ-ның, олар уже түсінді. Олар сосын тоже қолдарына қарып алып, алтысы күні уже халықты бірігіп басты барлығы. Бірігіп басты. Ол жерде жаңағы Россияның әскері тек қана күзетіп тұр дегенге, енді кеше бәсе деген бір телевидениядан жаңағы неден көрсетті ғой, Россияның броневигі тұрып алып атып жатыр. Енді оны сендер жоққа шығара алмайсыз ғой енді. Ол мысалға жоққа шығу. Біз өзіміз де көрдік қой, олар қай жерде жүргенін, не істегенін бәрін көзімізбен көрдік қой енді. Сондықтан бұл жерде Россияның әскері тек қана қарап тұрды деп айтқан ол дұрыс емес. Сосын біріншіден, сосын екіншіден орыстардың өздері де айтып жатыр ғой, белгілі азаматтар бәрі айтып жатыр, Қазақстан Путин жаңағы Россияға тәуелді, өйткен себебі оларды біздің әскер барып ана террористердің бәрін біздің әскер қырып тастады, бүйтті сөйтті деп аэропорттан бастап қырды деп айтып жатыр ғой.
Сосын енді сол жаңа Қазақстанда халқын қырған Ульяновскінің десантный войскасы басқалар кеше Украинада қырып қалды деген әңгімелерді айтып атыр мысалға. Олардың бәрі ол жайдан жай емес қой. Вот осы жағдайдың бәрін не үшін мен айтып отырмын? Осы жағдай сондықтан мына осы неге қаңтардағы қанды қырған оқиғасына қанды қырғынға баға саяси баға бергенде оны тек қана бір ғана бағытта баға беруге болмайды. Яғни тек қана бейбіт митингі болды дейтін болсақ ана тоналған магазиндер өлген жаңағы нелер әскер военныйлар болды жаңағы солдаттарда қаза тапқандар болды жаңағы полицияның қаза тапқаны болды өртенді объектілер оны да жоққа шығара алмаймыз. Сондықтан бұл жерде бейбіт митингі өз алдына болды. Яғни бейбіт митингі халық өз алдына шықты. Оған қарсы билік арандатушыларды шығарды. Мына өлген полициялардың барлығының қаны тоналған магазиндердің бәрі осы арандатушылардың мойнында, халықтың мойнында емес. Дұрыс. Сосын үшіншіден жаңағындай мына КНБ-ның нелері не үшін отыр олар? Олар жаңа біреулер ойлайды, кеше даже Ербол ауылдан дейме біреу жазыпты жаңағы Масимовкасы герой екен ғой, халыққа оқ атпаған деп. Өткенде ана военный мен де өзімде соған азда ойланып жүрдім. Ана әскерилердің бастығы жаңағы азамат түрмеге түскен. Ол да халыққа оқ атпаған үшін деген. Олай емес, бұл жерде негізі енді белгілі болғандай олардың барлығына тапсырма келген арнайы. Оны кеше бас прокурор айтты. Олардың барлығы арнайы сатқындыққа шығады. Олар яғни олар халық үшін емес. Жаңағы билікке екі ортадағы билікке таласқа Назарбаевтың жағына шығып Тоқаевқа сатқынды жасағандай. Олар сол үшін жазаларын алып жатыр. Сосын енді одан кейінгі мәселе үшінші енді действительно жаңа арандатушы бар сатқындардың кесірінен жаңағы тоналған магазиндері бар сосын Россияның әскері келіп өте қатыгездікпен басқаны бар жаңа Айкөркем тағы да сол сияқты сәбилердің қырылғаны бар. Вот осы жағдайға байланысты енді жаңа билік авторитарлық жүйе жаңа олар өздерін ақтау несі жығылады төртінші. Өздерін ақтау үшін жол жаңағы әуелі халықтың арасынан шыққан өздерін өздері ақтаған мен бас прокурор айтқанға оған көп ешкім сенбейді ғой шетелдің журналистер. Сол үшін олар халықтың арасынан халықшыл Айман Омарованы, халықшыл жаңағы Абзал Құспанды, адвокат, еші адвокат олар, еші халықшыл, енді өздеріңіз білесіздер ғой енді. Сол әсіресе мына Қытайдан келген оралмандарды қорғап, жаңағы серік жанды қорғап, кімді Сарайғылды қорғап, сөйтіп атағы шыққан адамдар келген. Соларды алыпты, солардан комиссия құрып, ол комиссия жаңағындай мына бүлікшілдердің бәрі оралмандар екен көпшілігі, яғни сіздер екен. Сосын жаңағы бейбіт митингі дейін жоқ, олар қолдарын арматура алып жүрді, жаңағы милицияны ұрып атты. Жаңағы Абзал Құспан айтқандай больницаға барып, қалқамандағы больницаға барып, бүлікшілер барып, қызды зорлап жатыр медсестраны прям жұрттың көзінше. Сосын тағы өсет кетті, ана милициялардың басын кесіп алыпты, екі милицияның басын кесіп алыпты, курсанттың басын кесіп алыпты деген әңгіме. Вот осылай қылып, одан басқа енді кешегі бас прокуратураның мәлімдемесі, оның алдында мына блогерлер, журналистер әркім әр жерден айтып жатыр ғой жаңағы, егер де сол кезде халық жеңгенде салафистер басқаратын еді қазір біздерді, біз жаңа Афганистан болып кететін едік деген. Осылардың барлығы, сосын жаңа кешегі Күлекеев деген жаңа бұрынғы сотталған жаңа халықтың қарсысын тонап сотталған, үш жылға сотталған адам соны жаңа қолына оған да жаңа Тоқаев медаль орден беріп, ол өзі Тоқаевты мақтап кітап жазып жаңа қаңтар жөнінде енді құтты. Ол қаңтардың кезінде Алматыда да болған жоқ, Шымкентте болған жоқ, тығылып Астанада жатып алып бүгін келіп алып бәрін көргенде кітап жазып жатыр. Кітапты жазса жасаған Қуаныш Әлиев мен түсінер едім, или болмаса басқа осы соның куәсі болған адамдар жазса, журналистер яғни жазушылар. Анау жазғаны енді өзі қазақша айтқанда жаңағындай қазына тонаған адам ғой. Ол кісіні кәдімгідей өзінің қызметін асыра пайдаланып үкіметтің қарсысын, халықтың қарсысын тонады деген баппен сотталған адам ғой былай қарағанда. Енді екінші жаңағы Россияның журналисі кітап жазады жаңағы біздегі Қазақстандағы жағдайды заказбен. Енді осының барлығы енді былай қарап отырғанда сосын жаңағы айтып отырғандай ана адвокат халықшыл адвокаттарды енді кавычкиде солардың жаңағы парламентке барып сөйлеп осы дұрыс деді, атқаны дұрыс болды деген сөздердің барлығы
Ол төртінші этап ана не қылу. Сосын кеше ғана мына алаңға келіп жаңағы халықтан жасырына келіп сол жаңа өздерінің адамдарын автобуспен арнайы келіп не өткізіп жаңағы ескерткіш орнатып жатқан сияқтылары. Оның барлығы сол осы оқиғаны басқаша көрсету. Тарихқа басқаша көрсету. Оның үстіне енді ең сұрақсы кеше ана жас балдардың оқулықтарына осындай тарау енгізіп жатыр деген дейсің. Оны әлі өзім көрген жоқпын. Бұлар енді нағыз тарау. Сондықтан енді мына уақытымызды бөліп өйстіп халықтың алдына шығып осы бір жыл бойына енді біздерде как мына зерттеу орталығы болғаннан кейін біздің азаматтар бүкіл Қазақстанды айналып келді. Сосын енді өзіміз бар осы жерде жаңа өзімізде жаңа айтқандай араластық. Соның бәрін көргеннен кейін әрине осыны айтуымыз керек. Өйткені бұның бар тарихи материал болып сақталады. Бұның алты қаңтарда қанды қырғынның несі шындығы ашылған жоқ. Ашылған жоқ бүгінгі таңда. Оны сол шындығын болашақ ұрпақ ашады. Оған күмәндеріңіз болмасын. Мен көрерім, или болмаса мысалы мына сияқты жастар, мен көрмесем де мына жастар көреді оған 100% мен гарантия. Мен де көріп қалуым мүмкін. Ертең ана қаңтардағы қаңтар оқиғасы болған жерде тіпті тоны Астананың төрінде сол жаңағы енді 238 адам емес ол. Одан да көп. Оның бір ғана мысалын айтайын. Ана біз террорист емеспіз деп ақ немен алдарынан бүйтіп жазып отқанда ортасында ұзын жалау ұстап тұрды ғой бір жігіт. Ақ жалау ұстап тұрды. Ақ шалбар екен. Оның көбі берік деп жүрді. Ол берік қара шалбарымен ол да жүрді. Бірақ мына именно сол суретте тұрған ақ жалаумен ұсталған ол Еркебұлан Ұлан деген жігіт екен, Қызылорданың жігіті. Даже руына дейін білеміз жаппас. 25-тегі мұнда неге строительный құрылыста жұмыс жасаған екен. Бойы 2 метр ұзын, әдемі, кәдімгідей бұрын Ұлан да сұлу жеткен өзі сондай мықты жігіт екен. Қорықпаң жігіттер, қорықпаң деп сол жерде жүрген. Батырлар. Иә, батыр, нағыз батыр. Вот мен сіздерге айтайын. Сол жігітке осы мына жерде, сосын ана жерде Астанада қақ төрінде оған ескерткіш орнатылады. Сол ескерткіштің астында жаңағындай енді ол кезде толық анықталады ғой мысалы. 1000 ба 2000 ба адамы кәдімгі әдемі граниттен алтынмен жазылады олардың аттары түгелдей. Ол сол мен сізге айтайын, ол обязательно болады. Өйткені мына қаңтардағы қанды қырғын біз енді Қазақстанда өмір бақи авторитарлық жүйеде қалмаймыз ғой. Авторитар халық оянып келе жатыр. Өздеріңіздің арқаңызда халық уже кімнің кім екенін түсініп келе жатыр. Әсіресе жастар ол бұрынғыдай емес қой. Қазір енді бұл диктатуралық жол или өздері эволюциялық жолмен кетеді, или революциялық жолмен кетеді, әлі бәрібір кетеді. Халық оны бәрібір қоймайды. Біз қоймасақ та кейінгі ұрпақ қоймайды. Ол сол кезде демократиялық мемлекет келген уақытта вот сол кезде мына қаңтарда қанды қырғын басқаша сипат алып кетеді. Сол кезде сол болашақ сол ұрпаққа өзіміздің кішкентайда болса көмегімізді көрсету үшін бүгін осыны айтып жатырмыз. Осы жағдайдың бәрін мына кісі жазып отыр ғой қазір. Осылардың бәрі ертең тарихи материал болып қалады. Осы үшін біз айтып жатырмыз. Енді бүгін мына неге нағыз ата жұрттың жаңа партиясына соның енді жаңағы кеше осы жиналысты өткіземіз дегенде осындай не қыл дегенде жаңағы арендасын қиып тастап өткізбей бүгін міне тығылып келіп өткізіп жатқанымыздың барлығы оның барлығы мына Назарбаевтың диктатуралық жаңағы авторитарлық жүйенің сол күйінде екінші адамның қолына өткені ол адамның дәл сол баяғы методты қайталап жатқандары деген қызығы былай даже кешегі алаңда мысалы бұрында солай болды Назарбаевтың кезінде Мамайдың Болаттың тағы бір сондай өздерінің нелері бар жаңағы серікжан аға інім айтқандай үруге рұқсат берген маймылдар деген сондай адамдар ғана шығады да негізгі шығуға тиісті адамдардың бәрін есігінің алдында күзетші тұрады баяғыда бұл енді нағыз бір сұрқия түрі ғой диктатураның конституцияның өзінің конституциялық құқығын пайдаландырмайды адамдарға. Енді сөйтіп соны енді кеше қайталанды ғой енді. Қайталанды ғой. Түгелдей жаңағындай нағыз шыққысы келген адамдардың бәрінің есігінің алдында полиция тұрды. Аналар ана жерде қолында несі бар, ойына келгендерін айтып кәдімгі шалқайып жүр. Енді сосын мына жаңағы айтып отқандай нағыз ата жұрттың жігіттерінің даже ең азы мынандай бөлменің ішінде жиналыс өткізуге рұқсат бермейді. Бөлменің ішінде. Міне бөлменің ішінде
тығылып келіп өткізіп отырмыз мысалға. Осылардың барлығы сол авторитарлық диктатуралық жүйенің бірақ Назарбаевтың қолынан Тоқаевтың қолына өткені, дәл сол жүйенің тағы қайталанып жатқаны ол бізге енді өкінішті жағдай әрине, өте өкінішті жағдай. Мен осы Тоқаев келгеннен кейін енді ойлағанмын, все-таки интеллигентный адам, анау сияқты енді былай байскер емес, былай интеллигентный жолмен жүретін шығар, эволюциялық жолмен жүретін шығар деп. Сосын конституциялық реформа жасайын деді, митингке шыға берін деді, деп ар жазында шыға берін деді. Сосын жаңағы айтып отқандай, мен дейтін басқа жаңағы түгелдей мына 160 жаңағы алпауыттардың бәрін айтты, давай айтты, халық мына ақшаны бөлсін деді. Енді ол 160 алпауыттың ешқайсысы бөлісіп жатқан жоқ. Митингке ешкімді шығармай жатыр. Конституциялық реформасын өздеріңіз көрдіңіздер. Өзіне ғана жасап алды жаңа 7 жылдың болды. Енді ол осылардың барлығы енді өкінші әрине өте не дейді ғой енді жақсы жағдай емес. Яғни саяси күрестеріңіз сіздердің әлі алдыңызда әлі бұдан да бұрынғыдан да ауыр болайын деп тұрған сияқты менің ойымша. Соған қарамастан енді мына нағыз ата жұрт жігіттеріне өздерінің партияларын тіркетіп алуларын соған мен енді өзім қазір адвокат есебінде барынша көмектесемін. Сіздерге де көмектесемін, Алға Қазақстанға да көмектесемін, қолымнан келгенше. Бірақ та жаңағы менің ойымша сіздердің партияларыңызға тіркеуге де көп кедергі болады деп ойлаймын өзім. Бірақ енді жұмыстарыңызды жалғастыра беріңіздер.